Здравствуйте, участковый инспектор. Моя фамилия Мандаев, лейтенант. У нас проводится отработка общегородская, называется участок. То есть мы выявляем квартир, квартирантов, те квартиры, которые сдаются в найм. Это ваша квартира? Это моя. Лично ваша квартира? Да? Соңғы уақытта жалға берілетін баспаналардың қылмыс ордасына айналғанына көз жетіп жүр. Былтыр үш ықшам ауданда Розымбай Ишімбетов жарылыс жасаса, биыл облысқа қарасты, бірақ Алматы іргесіндегі Таусамал ықшам ауданында жарылыс болып, 8 адам қаза тапты. Аққен шағын ауданында 6 қылмыскердің көз жойылды. Осы оқиғалардың бәрінде қылмыскерлер баспана жалдап жасырынған. Оның үстіне шетелден ағылғандар саны да артып барады. Полиция дерегі бойынша Алматыға келетін кірмелер биыл 8% өсіп, 110 мың адамнан асып кетіпті. Басқа өңірлерден ағылып жатқан өз азаматтарымыз тағы бар. Бәріне пана керек. Мәселен, жоғарыда сөз болған Аққен ықшамауданының өзінде ғана 255 пәтер жалға беріледі екен. Ал қала бойынша 7826 пәтер жалдамалы. Тұрғын жайға заңсыз жаңағы тіркеліп, жаңағы өзінің мекенжайы басқа жақта болса да азаматтардың осындай құқық бұзушылықтар байқалуда. Осындай жағдайда біз әкімшілік хаттама толтырып, жаңағы дер кезінде шара қолданып жатырмыз. Және де бұл осындай жұмыс бір ай көлемінде уақыт алады. Бір ай көлемінде біз өзіміздің әкімшілік учаскеміздегі барлық үйлерді анықтап, жаңағы осындай құқық бұзушылықтардың алдын алуға тырысамыз. Қазіргі уақытта Алматыда 7,5 мың көп қабатты үй бар. Пәтерлердің қарасы 358 мыңға жетсе, жер үйлер 150 мыңнан асып жығылады. Қала әкімі инспекторлар жетіспейтін сан мәрте көтерді, бірақ әзірге Ішкі істер министрлігі тырп еткен жоқ. Соның салдарын әрі бөлімшелік инспекторға 4 мыңдай адам тексеріп шығуға тура келіп тұр. Сондықтан құзырлы орындағылар барлық үйді тексеріп шығу әзірге мүмкін емес дейді. Қалада пәтер жалдап тұрып жатқандардың көбі тіркелмеген. Бұл мәселеге көбісі немқұрайлы қарайды. Заң бойынша тұрғанына бір айдан асса, сол жерге тіркелуін қажет. Бұл акцияның да мақсаты сондай адамдарды анықтап, бірізге салу. Осы шара шеңберінде полицейлер пәтерін қару қоймасына айналдырған күдіктіні ұстады. 32 жастағы азамат Жаркенттен кеп пәтер жалдаған. Тінту кезінде одан жарылғыш заттар, Макаров тапаншасы, 153 оқ-дәрі, электродетонатор табылған. Бұл факт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Естеріңізге сала кетейік, қала әкімінің тапсырмасы бойынша Алматыда қолға алынған жалдамалы пәтерлерді тексеру шарасы бір айға созылады. Асқарбек Қазанғабай, Фарид Гусинцов, Алматы телеарнасы.